6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Балақайлар. Ас болсын, тәбеттеріңіз тартсын. Рахмет, әпке. Саған да асың сіңімді болсын. Рахмет. Кім болды екен? Барып көрсеңізші. Қазір барып келейін. Сендер осында отыра тұрыңдар. Сәлеметсіз бе, апай? Кімді іздеп жүрсіз? Сәлемет, байналайын. Әкең не болмаса, анаң бар ма үйде? Жоқ, апай. Олар жұмыстарында. Түсіндім. Онда атаның үйге келгенде, мына алғыс хатпен сыйлықты берерсің. Өткендегі сенбілікте белсенділік танытқандар үшін қала әкімшілігі осылайша алғыстарын білдіріп жатыр. О, қандай керемет. Рахмет, апай. Міндетті түрде берем. Сүйте ғой, айналайын. Ал, жақсы сау бол. Сау болыңыз, апай. Тағы да көп рахмет. Аға, бұл не? Бұл біздің атанамызды еңбектері үшін алған марапаттары. Мынау алғыс хат екен. Ал дорбада не бар екен? Оны мен де білмедім. Қазір көрейік. Алақай, кәмпит. Лүпіл. Атанамыз келгенде бірге жемедік пе? Аға, ол кісілерге қалдырып қойып, жей берсек болмай ма? Менің де жегім келіп кетті. Жарайды онда, мына кәмпиттерді алып қояйық. Шоколадты кәмпит екен, тез еріп кетер. Әдемі күйінде сақталсын деп, тоңазытқышқа салдым. Түсінікті. Біраз жеп қойдық. Қалғанын кешке атанамыз келгенде жеріміз. Әйтпесе, тісіміз ауырып жүрер. Неткен табылған ақыл. Дұрыс айтасыз, аға. Жарай. Жүріңдер, теледидардан мультфильм көрейік. Кеттік. Лүпіл, қайда барасың? Мен... Су ұшып келейін деп едім. Маған дала келші. Жарайды, аға. Мен үйдің кішкен таймын ғой. Маған көп кәмпи жесе жарасады. Әкелуге уәде берген суын қайда, Лүпіл? Ой, аға, тарс есімнен шығып кетті. Міне қазір әкеп берем. Рахмет, Лүпіл. Таудай бол. Перизат, Лүпіл ұйықтап қалыпты. Үстіне жамылатын бір нәрсе әкелесің бе? Қазір, аға.
бағанағы кәмпиттер қой. Не де болса, ағам айтып көрейін болған жайды. Аға, сізге бір нәрсе айтайын деп едім. Біздің бөлмемізге келесіз бе? Жәр айт бері зат. Мынауыс нес, Перизат? Соны көрсету үшін шақырдым сізді. Бағана біз жеген шоколад кәмпиттер қой. Дорбасымен бұл жерге қалай келген? Кім әкелген? Сен әкелмесең, мен әкелмесем. Мұны әкелген Люпіл ғана шығар. Көбірек жегісі келген шығар. Әлі бала қой. Ия, дұрыс айтасыз. Не істейміз енді? Енді былай істейік. Люпілге ұрысқаннан дым пайда жоқ. Одан да өзінің қателігін өзі түсінетіндей бір нәрсе ойластырайық. Жарайды, ал ол үшін не істейміз? А, Люпіл, тұрдың ба? Қалайсың? Қатты шаршаған сияқтысың ғой. Отырған жеріңде ұйықтап қалыпсың. Сондай сияқты. Мен қазір келем. Су ішіп келесің бе? Мхм. Ана Люпіл деген ақмақтың арқасында. Мұндай тәтті кәмпит жеймін деп ойламаппын. Көрдің бе? Бауырларынан қызғанып, тығып қойып еді. Біз тауып алып, рахаттана жеп отырмыз. Рахмет саған, Люпіл. Қой, ондай емес. Енді кәмпиттерім қайда кетті екен? Ой, пұрмая, қайда кетті екен? Люпіл, бір нәрсе дедің бе? Жоқ, аға. Неге көңілгейің жоқ? Қазір әкетай мен анамыз келеді. Мына түріңді көрсе не болғанын сұрайды ғой. Еш нәрсе айттың келмей ме бізге? Аға, әпке... Айта ғой, Люпіл. Айта ғой, Люпіл. Мен бағана кәмпиттерді сіздерден қызғанып, тығып қойған едім. Солар орында жоқ болып шықты. Сіздерден ұялып отырмын. Кешірім сұраймын. Өзіңнің айтқаның дұрыс болды. Ол кәмпиттер баяғыда еріп, қоқысқа кетті. Сіздер кәмпитті менің алғанды білдіңіздер ме? Иә. Маған ренжімейсіздер ме? Ренжігеннен ол кәмпиттер өз қалпына келе қоймас.